Қостанайда «Армандастар» шығармашылық фестивалі өтті. Дәстүрге айналған іс-шараға қатысушылар қатар көбейген. Биыл өнер байқауында он ұжым бақ сынайды. Балғын бишілердің жарысын тамашылап қайтқан тілшіміз баяндайды. Облыстың барлық аймағына жиналған мектеп оқушыларынан құралған өнер ұжымдарының бәрі байқауға тыңғылықты дайындалған. Мереке би тобы Амангелді ауданынан келген. Талай рет республикалық деңгейдегі додаларда көрермен қошеметіне ие болып, жүлделі орындарды алып жүр. Бұл жолы қазақтың ұлттық биі мен Wild Dance деп танылған шетелдік би түрін ұсынды. Біз бұл Армандастар конкурсына екі түрлі би алып келдік. Бірі өзіміздің ұлттық би, қазақ биі, екіншісі жеке танец деп аталады. Тек жеңіспен елімізге оралуға үмітіміз өте зор, бас жүлдені алуға ниетіміз бар. Былтырда осы сайысқа келіп қатысқанбыз, үшінші орын алдық, үшінші орын алғанбыз. Енді биыл өзімізді одан да жоғары көрсетуге, басқа бізге беріліп отқан мүмкіндіктерге, басқа қалаларға оқушылардың билерін шығармашылықтарын көрсетуге зор мүмкіндігі бар. Фестивальдің екінші кезеңі театрландырылған көрініс байқауы. Федоров ауданынан келген Арле кино ұжымының құрылғанына 6-шы жыл. Осындай ауқымы кең жарыстарға олар жиі қатысып тұрады. Көбіне қойылымдары еліміздің тарихына арналады. Мы приехали из Федоровского района. Ересектер және жасөспірімдер тобы бар. Жиі облыстық және республикалық сайыстарға шығып тұрамыз. Балалар осындай байқаулар арқылы шыңдалады. Бастысы оларда талпыныс бар. Дәстүрге айналған бұл сайыс осымен 11-ші рет өтуде. Жылдан жылға қатысушылар қатары да артуда, дейді ұйымдастырушылар. Айта кету керек, биылғы байқау ұлы жеңістің 75 жылдығына арналды. Елбасымыз өзі айтқандай, біздің болашағымыз жастар, яғни жастарды одан әрі дамытып, қазіргі таңда осы еліміздің, өңіріміздің негізгі бір кірпіші қалануына басты бір түрткі болу. Фестивальге барлығы аудан қалалардан 10 театр, 19 хореографиялық топ қатысты. Үздік деп танылғандар түрлі аталым бойынша дипломдармен марапатталды. Бауыржан Қасымхан, Арман Шалабаев, Қостанай телеарнасы.